Елімізде халық саны жарты жылда 125579 адамға өсті. Ұлттық статистика бюросының ақпаратына сай, Қазақстанда тұратын адам саны 20 159 770-ге жеткен. Оның ішінде қала тұрғындары 12 573 637, ауыл тұрғындары 7 586 070 адам. 118579 сәби дүниеге келсе, 7289 адам көші-қон есебінен қосылған. Халық санының ең жоғары өсу қарқыны Астана, Шымкент, Алматы қалаларында байқалады.